күшті, күшті. Қаланың қымғылы түрлігін сұрып қойып, тазауада тұныстағанға не жетсін. Табиғат аясында демалыс балғаула болса тіптен керемет. Әр уақытта, әр мезгілде балғаулаудың өзіндік ерекшелігі бар. Қыста өзіндік қызықтары бар. Міне біз бүгін балғаулауға келдік. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қызығын білмесеңіздер, біздің әрекетті бағалаңыздар. Біз міне Қуаншаға екеуміз әуесқой балықшы. Барлық керек жарағымызды сайлап, Астана маңындағы міне балғаулайтын жерге келдік. Қарап тұрсаңыздар, міне бүгінгі демалысты өздеріне арнап жатқан адамдар көп екен. Жалпы балық аулайтындардың ішінде өзіндік бір қағидат бар. Қармағымды қап балық жемтігімен шап балық деп кез келген жерге қармақ сала беруге болмайды. Ол дегеніңіз міне келіп отқан басқа балықшылардың еңбегіне құрметсіздік деген сөз. Яғни оларға келе жатқан балық сіздің қармағыңызға ілінуі мүмкін. Сол себепті біз ол кісілерден сәл алшақтау жерге шатыр тігеміз қазір. Міне шатырымызды құрып болдық. Қуаншаға өзімен бірге міне құтқару жилетін де өзі ала келген екен. Жалпы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері әуесқой балықшыларға қатаң ескерту жасайды. Өзімен бірге осындай құтқару жилеттерін алып жүруге себебі мұз жарылып түсіп кеткен жағдайда осы бірінші көмекке келеді. Әрі қарай біз бұрғылауға көшерміз. Болды енді шатырымызды осы ойған шоңғырымызға қондырамыз аха. Алып келген төрт қармақ. Екеуі алабұғанікі. Алабұға, шортан. Әр балықтың өзінің қармағы бар. Иә, өзінің. Мысалы алабұға, шортандар жыртқыш балықтар олар. Мынандай қармақ бар бұл жаңағыдай бейбіт балықтарға мирный дейді ғой. Соған арналған. Бұған құрт ілеміз бұның басына. Құрметті көрермендер, мынаның ішінде міне ақ құрт бар. Мен жалпы жәндік құрт атаулынан қорқамын, бірақ бүгін ұстауға тура келіп тұр. Тәуекел, көрейік. Әдемілді ғой. Мынаны қараңыз, сусылдап мынау қайтадан ілмек жаққа қарай кетіп жатыр да. Қозғалған жақсы солай, шустрый болған жақсы оны. Жаңа сіз жолда айтып қалдыңыз аға, балықтардың бабын табу қиын деп. Балыққа шыққанда мысалы біз бір жеммен ғана шықпаймыз, әртүрлі оннан да істеп алып шығамыз. Құрттың өзі түр-түрі бар мысалы. Бүгін мысалы апарышқа түсіп жатса, ертең келгенде дәл сол апарышқа түспей қалады балық. Басқа құрт әкелу керек. Ол басқа бірдеңені сұрап тұрады, басқа құрт. Міне түсті. Қандай балық болған екен? Алабұға бұл. Бұл паласаты, алабұға деген балық. Қанжығамыз, қармағымыз майланды. Қармағымыз майланды. Өзі қанаты бар, алтын түстес екен. Түсіп тұр ғой. Міне балық түсіп тұр ғой. Кетті. Шамал, сәл тартып қалу керек. Бұл ақ балық түскен. Қайтты суға кетіп қалды, мен байқамай отыр екен оны. Менің жаңадан қармақ салып жатқанымды балықтарда сезген ол, түспей жатыр қармағыма. Қазір егерде қармағыма алтын балық түссе, ыстық шай болса екен деп арман тілегімді айтар едім. Қуаншаға, сіз менің судың астындағы балықтан тілеп отқанымды түсініп қойдыңыз ау. Шай беріп жатыр. Қармақты салып кеттік. Енді өздеріңіз көргендей мына жерде міне бірнеше адам балық аулауға келген. Қазір аралап көрейік. Бізден де ерте келгендер бар. Балығы көп шығар мүмкін. Сұрап көрейікші. О, мына кісіні сілер. Тук-тук-тук, сәлеметсіз ба? Бұл кісілер мені осылай жабылып отырады, өйткені суық күн. Сәлеметсіз ба? Қанша балық ауладыңыз? Майшабақ ақбалық алабұғадан біршама ауладым. Мақсатым балықты көп аулау емес. Бұл да демалыстың бір түрі. Анаң қараңыздар. Ана жерде үлкен балықтар тұр. Бұларды қазір қайта суға жіберемін. Міне шелектің ішін көрсеңіздер болады. Өте көп балық, шабақтар. Сізге де балықтарымды сыйлайын. Бесеу, алтау, жеті. Жеті балықты сыйға тартты. Кеттім.
Бұл енді балық негізі таңертең ертемен жақсы жүреді, сосын кешке жақсы түседі. Кешке қараңғы, ну, кешке қарай. А күндіз бұл уақытта балық демалады. Біз сол демалған уақытына сәйкес келіп қалдық, ғой? Иә, сәйкес келіп қалдық, иә, демалып отқан уақытына. Бірақ енді екі балық ілінді, әйтеуір қармағымызға мынаны енді сыйға алып кеттік. Сізбен қалып әрі қарай балық аулай берсек бола ма? Иә, егер нетсеңіздер қалыңыздар, бірге балық аулайық, кешке қарай жақсы түсіп бұйырған балықты аламыз. Ендеше біз қармағымызды майламай, балық ауламай қайтпаймыз. Сіздер әрі қарай Таңшолпанды тамашалаңыздар.